асхабихи рохманир құрметті тыңдарман қауым бүгін біз құран кәрімде келген сүрелердің тәпсірімен танысуды жалғастырамыз әттәкәсур сүресінің тәпсірі сүре меккелік кезеңде түсірілген бисмиллахи рахманир рахим аса мейірімді ерекше рақымды аллаһтың атымен сендерді у адамдар бұл дүниенің игіліктерін көбейтуде бәсекелесу аллаһқа мойынсынудан алаңдатып айналдырды. айналдырдытіпті қабірлеріңе барғандарыңа яғни сендерге өлім келіп жеткенге дейін тәпсір Аллах тағала өзінің құлдарын олар жалғыз Аллахқа құлшылық етуден бас тартып аллахты ғана жақсы көру керек болатындай жақсы көретін серіктерін Аллахқа серік қоса бастағаны үшін айыптады дүние игіліктерін көбейтуге деген құштарлық адамдарды әлемдердің раббысына шынайы ықыласты түрде құлшылық етуден алыстатады аллах тағала адамдардың нені көбейтетінін нақты айтпады сондықтан да бұл аят байлық іздеушілер құмар болып солармен өзгелердің алдында масаттанып мақтанатын ақшаны балаларды абырой ықпалды әскерді қызметшілерді мәртебелі лауазымдарды яғни жалпы алғанда шын ықыласты яғни аллаһ үшін жасалатын ізгі іс амалдардан өзге нәрселердің барлығын меңзейді алайда дүниелік ойын сауық пен мәз мейрамды қызықтар ұзаққа бармайды адам өліп қабірге түседі міне сол жерде одан ақыретке деген ғапылдық пен ұмытылу пердесі алынады Әр ол өткізіп алғанын қайтаруға дәрменсіз болады бұл аят дүние мен соңғы ақырет өмірінің арасында яғни барзақта зақта өмір бар екеніне ұсқайды. бұл ақырет өмірінің кіре берісі табалдырығы сондықтан да аллах тағала адамдардың қабірлерге баратынын бірақ онда мәңгі қалмайтынын хабарлады ал қайта тірілуден кейін адамдар жазаларын алып олар одан ешқашан кетпейтін әрі ол ешқашан жойылмайтын мәңгілік әлемде қалады Кәллә жоқ олай емес және бұдан яғни дүние игіліктерін жинап көбейтуден тыйылыңдар сендер о адамдар қиямет күні осы көбейтудің соңы не болатынын та тағы да олай емес бұдан тыйылыңдар сендер уо адамдар қиямет күні осы көбейтудің соңы не болатынын Жоқ, олай емес сендер қиямет соты болатын күні қандай жағдайда болатындарыңды айқын біліммен білгендеріңде ғой бұл дүниенің игіліктерін көбейтуді қойып ақырет өмірі үшін ынта ждаға танытар едіңдер яғни егер сендер ақыретте өздеріңді не күтіп тұрғанын білсеңдер ғой жүректерің оянар еді көбейтуге деген құмарлыққа бой алдырмай игі істерге асығар едіңдер нық білімнің жоқтығы сендерді жазаға әкеп соқтырады әрі сендер сол жазаны өз көздеріңмен көретін боласыңдар әтраун сендер уа адамдар қиямет күнінде әлбетте тозақты көресіңдер яғни сендер қайта тірілудің куәсі боласыңдар және кәпірлер мен құдайсыздар үшін әзірленіп қойылған тозақты көресіңдер Сумма содан кейін әрине о адамдар сендер тозақты өз көздеріңмен айқын көресіңдер аллах тағала сондай ақ былай деді күнәһарлар тозақ отын көріп сонда өздерінің оған түсетіндіктерін сезеді бірақ одан бұрылар жер таба алмайды каһф сүресі елу үшінші аят кейін сол күні Аллақ сендерге бұл дүниеде берген әрі солар сендерді ақырет өмірі үшін жасалатын амалдар жасаудан алаңдатып тосқан нығметтер үшін әлбетте сұраласыңдар. яғни кейін сендер дүние тіршілігінде сендерге берілген нығметтер жайлы сұраласыңдар. егер сендер оларға шүкіршілік етіп аллаһтың алдындағы парыздарыңды орындаған болсаңдар онда ол сендерге сендер өлгеннен кейін жоғалтқан нәрселеріңнен жақсырағын береді ал егер дүниелік ләззаттармен алданып раббыларыңның көрсеткен нығметтеріне шүкіршілік етпей тіпті оның сыйларын оған қарсы күнә жасау үшін пайдаланған болсаңдар онда аллах тағала сендерді бұл үшін қатаң түрде жазаға тартады Аллах тағала былай деді ويوم يعرض الذين كفروا على النار أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها فاليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون في الأرض فاليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تفسقون сондай кәпірлер отқа төндірілген күні сендер дүние тіршіліктеріңнің игіліктерін көріп одан пайдаландыңдар ал енді бүгін жер жүзінде орынсыз менменсіп бұзақылық қылғандарың үшін қорлаушы азаппен жазаланасыңдар делінеді әл хақаф сүресі жиырмасыншы аят әл аср сүресінің тәпсірі сүре меккелік кезеңде түсірілген бисмиллахи рахманир рахим аса мейірімді ерекше рақымды аллаһтың атымен уәл аср заманмен уақытпен ант негізінен адам баласы бұл дүниеде де ақыретте де өте үлкен зиянда. Бірақ аллаһқа иман келтіріп ізгі іс істегендер яғни аллаһтың әмірлерін орындап оның тыйымдарынан тыйылғандар бір біріне хақты яғни ақиқатты ұстануды және аллаһқа мойынсынуды үгіттесіп сабырды яғни осы да сабырлық етуді үгіттескендерден басқа яғни мұндайлар зиянға ұшырамайды араб тіліндегі асыр сөзі күн мен түнді бүлдіру үшін қолданылады бұдан аллаһ тағаланың жалпы уақытпен ант еткені шығады уақыт бұл адамдар оның барысында әртүрлі іс амалдар жасауға мүмкіндігі болатын өлшем міне сол себепті аллах тағала адамдардың зиянға ұшырап табыс пен берекеден махрым болатынын хабарлады бұл зияндардың ауыртпалық дәрежесі әртүрлі болады біреулер толық зиянға ұшырап жер бетінде өмір сүргенде де өлгеннен кейін де игіліктен жұрдай болады мұндай күнәһарлар жәннат бақтарына кірмейді әрі тозаққа тасталады басқалары ішінара зиянға ұшырайды сондықтан да аллах тағала мына төрт сипатқа ие болған салиқалы адамдардан басқа барлық адамдар зардап пен зиян шегетінін хабарлады біріншіден олар түсірген барлық нәрсеге иман келтіреді алайда иманның білімсіз болуы мүмкін емес білім иманның маңызды құрамдас бөлігі болып табылады әрі онсыз иман кемел бола алмайды екіншіден олар ізгі амалдар жасайды бұл адамның аллаһтың алдындағы және адамдар алдындағы міндеттеріне қатысты тәнмен және жанмен орындалатын барлық міндетті және ерікті амалдарға қатысты үшіншіден бұндай ізгі адамдар басқаларды дұрыс иманға салиқалы істерге шақырып оларды жақсылыққа шабыттандырып ынталандырады төртіншіден олар аллаһ тағаланың әмірлерін сабырмен орындауға күнәлардан аулақ болуға және кейде басқа түсетін тағдырдың ашшылығына төзе білуге шақырады алғашқы екі нұсқауды яғни иман келтіру мен салиқалы іс амалдар жасауды орындау арқылы адам өзін өзі тәрбиелейді ал соңғы екеуін яғни адамдарды ақиқатқа және сабырға шақыруды орындау арқылы ол басқаларды тәрбиелейді аллаһтың құлы өз бойында осы төрт қасиетті түгел жетілдірсе ғана зардап шегуден құтылып ұлы игілікке қол жеткізе алады әл хумаза сүресінің тәпсірі сүре меккелік кезеңде түсірілген бисмиллахи рахманир рахим аса мейірімді ерекше рақымды аллаһтың Адамды көзінше сөгетін бүкіл қорлаушы мен оның артынан ғайбат пен жаман сөздер айтатын өсекшіге қасірет яғни өте ауыр жаза немесе қорлық немесе опат болу уәде Сондай мал мүлік жиып оны санағандарға яғни оның адам туралы жаман сөз таратып оны кемсітіп қорлауына оның мал мүлікті жиып осынысы оған өзгелерден артықшылық береді деп санауында Өткені ол кедейлерді кемісті жарымжан Негізінен ол мал мүлкі оны мәңгілік өмір сүргізеді деп ойлайды яғни мал мүлкімен масаттанған ол өлімнен кейін не болатыны туралы тіпті ойлағысы да келмейді раббымыз бұл ардақты аяттарда өз пенделерін адамдарды сөзмен де ісімен де ренжіткендердің басына үлкен бақытсыздық пен азапты жаза түсетіні туралы ескертті араб тіліндегі Хумаза тіл тигізуші сөзі адамдарды іс әрекетімен жамандайтын немесе саусақпен сілтеп келмеждейтін адамды білдіреді ал люмаза сөгуші басқаларды ғайбаттап жаман сөзбен сөгетіндерді білдіреді Аллах тағала мұндай адамдардың әдетте байлыққа ұмтылатынын және оны өз нәпсісінің рахаттануы үшін санауды жақсы көретінін баса айтты бұл олардың осы дүниедегі жалғыз уайымы мен қамы олар кедей кепшіктерге туған туыстарға көмектесуді қаламайтыны сияқты оны садақа мен игі мақсаттарға жұмсауға да ұмтылмайды олардың күш жігері мен ұмтылысы тек байлығын арттыруға бағытталған өйткені олар осы олардың өмірін ұзартуға көмектесетініне сенеді олар ашкөздік пен сарандықтың адам өмірін оның отбасын бұзатынын ал игі істер аллаһтың өз құлдарының өмірін ұзартуына себеп болатынын білмейді әсте олай емес әлбетте ол хутамаға яғни тозаққа тасталады хутама". сен хутаманың не екенін қайдан білесіңда ол аллаһтың бұйрығымен жағылған оты яғни тозақ әл сондай өртеуімен тіпті жүректерді шалатын тозақ қорқынышты және үрейлі оның отыны адамдар мен тастар болады ал жалыны адам денесіне еніп жүректерді күйдіреді кәпірлер мәңгілік өрт орнаған тозаққа қамалып одан шығудан тіпті болмашы үміттен Иннаха Расында сол от олардың қорлаушы мен өсекшінің төбелерінен жабылады. Фи жабыладыұзын діңгектерге байланады тозақтың қақпалары құлыпталып

өздерің өтірікке шығарған оттың азабын татыңдар делінеді сәжда сүресі жиырмасыншы аят уа раббымыз бізді мұндай қорқынышты азаптан сақтай көр, кешіріп құтқара көр әрі сөзіміздің соңында әлемдердің раббысы Аллах тағалаға мақтау мадақтар пайғамбарымыз мұхаммадқа оның отбасына және оның сахабаларына аллах тағаланың игілігі мен сәлемі болсын дейміз